танымал сериал «Кальмар» ойынын білетін шығарсыз. Дәл бүгін 100-ден аса білім беру орталығының балалары осы ойынның ережесіне сәйкес өз білімдерін тексермек. Бұл шараға мен де қатысушы болып тіркелдім. Алдымен киімімді ауыстырып алайын. Мен дайынмын. Кеттік. Түсінуімше, сіз қарауылсыз, иә? Міндетіңіз қандай? Міндетім басқару барлығын. Қаталсыз ба? Иә, қаталмын. Ең бастысы ережені бұзбау. Қатысушылар. Сол ғана. Ешқандай жеңілдік жоқ? Ешқандай жеңілдік жоқ. Ережесі қиындау бұл ойында 8 командадағы 100-ден аса оқушы бақ сынайды. Шешуші кезеңге өтуге кімнің де болсын таласы бар. Ойынның бірінші кезеңі арқан тартыспен басталады екен. Командамның жеңіске жету үшін мен де барымды салам. Абырой болғанда бірінші кезеңнен мен де сүрінбей өттім. Ойын ережесі күрделеніп келеді. Алда не күтіп тұр екен? Осы ойынның талабы бойынша мен қатқан шекерді ине арқылы тесіп шығуымыз керек. Бұл жерде асқан қырағылық керек. Өкінішке орай мен ойыннан шықтым, сындырып алдым. Яғни бұл нені білдіреді? Ойыннан шығу дегенді. Сыйлық алғыс келе. Құрметті көрермен, ойынды ары қарай қыздыру мақсатында тарих пәнінен 100 сұрақ қойылып жатыр. Бұл мықтыларға арнайы сыйлықтар әзірлепті. Оғыз мемлекетіндегі әскерлердің қолбасшысы кімге атады? Маған жүгіріп кел. Тест сұрақтары да ойын кезеңдері секілді уақыт өткен сайын күрделене түседі. Ал биылғы жылғы түлектер үшін сынақтағы ең қиын сұрақ қандай екен? Мен өзім жауап бермеген бір сұрақты есіме түсірсем, қалай болады? Тарихты мүкіл сұрағын қандай жауап берді? Химиядан болды. Мен де химиядан деп ойлаймын. Бізде органикалық сұрақтар қойылған еді, органикалық формулалар жатқан жоқ еді мысалы. Мәселен қандай? Геометрия, математика? Геометрия, геометрия. КСРО-да болған жайттар, көп даталар келгенде содан шатасасын. Яғни тарихтан, иә? Иә, тарих. Байқағанымыздай түлектер жүйелі түрде дайындалғанмен бойында әлі де қобалжу, тосырқау бары білініп ақ тұр. Сол үшін де оларды қолдауға келген жандардың қарасы көп. Дұрыс пәнді таңдамай, қателесіп, дұрыс мамандық таңдамай сәл ауытқып кеткенім бар. Мен ОБТ-ны 125-тен 103 алған, әдебиет тапсырып, журналистикаға 1 балл жетпей алған, келесі жылы тағы да 1 балл жетпей алған, мен 100-ден 97 алып. И солай 2 жыл өмірім деп стройкаға арнай жүрдім да, 3-ші жылы қой мен кішкене басқа жағдайлар сияқты болайын, банальный деп физика таңдап, и солай физикаға грантқа түсіп кеттім. Ничего страшного, 2 жыл өмірлік опыт өттім, оказывается оңай екен. Қазіргі нәтиже міне дейсіз ғой? Қазіргі нәтиже міне, иә. Егер мен 1-ші жыл түсіп кеткенде, может мен өте банальный бір кісі болып жүрер ме едім бір жерде. Есесіне менің армандарым басқа жақтан кеп орындалды. Аз ғана үзілістен кейін ойынның қорытынды кезеңіне жеттік. Жеңіс тек бір ғана оқушыға бұйырады. Оны қандай сыйлық күтіп тұр? Шарттары, яғни мына коробкалардың пустойын басып қалмау керек. Яғни бос коробканы басып қалған ойыншы уже бірден ойыннан шығады. Бұл жерде интуиция маңызды ма? Бұл жерде интуиция маңызды. Сонымен қатар ол оқушының тұрған жері. Сонымен қатар батылдығы, ерлігі. Финалдық ойынға жеткен 8 оқушы өзінің ішкі түйсігі арқылы бос тұрған қораптарды баспау керек. Дәл ұбытыдағыдай. Себебі тестте көрсетілген дұрыс жауапты таңдау үшін де кейде интуиция маңызды рөл атқарады. Сонымен сайыс жеңімпазы анықталды. Сынақтан сүрінбей өткен Рауан соңғы озық үлгідегі құлаққапқа ие болды. Жеңіс құтты болсын. Рахмет. Жалпы қиын болды ма? Негізі қатты қиын болған жоқ. Бұл жерден чисто интуиция ғана жасау керек қой негізінде. Ең қиын ойынның кезеңі қандай болды? Дальгона печенькалар. Бұл жерде почти что невозможно болып, геометриялық жағынан да зонтикті істеу инемен өте қиын болды негізінде. Жаңа 8 қатысушы мен жалпы кезең.
қазіргі жастар түрлі қызықты ойынды жарысты жақсы көреді. Сол жастардың қалауын жасағымыз келді. Яғни соңғы жылдары жаңағы трендте болған телекегі «Игра в кальмарадағы» ойындарды неге ойнады көрмеске деген ой болды. Жалпы жастармен бір толқында болғымыз келді. Сол мақсатта жасалды. Я индустриушлардың сөзінше кальмар ойына арқылы тестке дайындалу оқушыларды қызықтырудың төте жолы. Өйткені алған ақпаратты санаға сіңіру үшін осындай методикалар оң нәтижесін береді.